талғар ауданының бұрынғы әкімі серікжан Еркешев 59,4 тоғыз миллион теңге айыппұл төлейді алматы облысының аудандық соты осында үкім шығарды сонымен қатар талғар ауданының тұрғыны коммуналдық шаруашылық және тұрғыны инспекциясы бөлімінің басшысы шамаевта 29,7 29 тоғыз миллион теңге айыппұл арқалады бұл лауазымды тұлғалар сумен жабдықтау жүйесінің құрылысы бойынша шала шарпы атқарылған жұмысқа көз жұмып актіге қол қойған осы үшін серіктестік директорынан миллион теңге пара алды деп айыпталып отыр сот үкімі әлі күшіне енген жоқ